Алматыда гепатит дерті деңдеп барады. Өткен жылы қалада 13 мыңға жуық адам осы вирусты жұқтырған екен. Қауіпті аурумен сырқаттанғандардың дені ересектер. Дегенмен науқастардың арасында 237-сі балалар мен жасөспірімдер болған. Бұл туралы әлеуметтік медициналық сақтандыру қорының Алматы қалалық филиалында мәлімдеді. Сарапшылардың мәліметінше, қазір әлемде созылмалы Б гепатиті вирусын жұқтырғандар саны 250 миллионнан асатын көрінеді. Ал С гепатитіне 71 миллион адам шалдыққан. Вирустың дәл осы екі түрі адам өміріне аса қауіпті. Яғни ауру асқынған жағдайда өкпе циррозына әрмен қарай қатерлі ісікке алып келеді. Сондықтан дәрігерлер сақтық шараларын қатаң ұстануға шақырып отыр. Олар жылына бір рет тексерістен өтіп, Б гепатитіне қарсы вакцина салуға шақыруда. Гепатит негізі қан арқылы шығады, немесе жыныстық қатынас арқылы шығады. Қан арқылы деп отырғанымыз, яғни операциялар болуы мүмкін, ота жасалған кезде, немесе сол операция кезінде қан жоғалтып, қан құйылған кезде, болмаса стоматологияға барған кезде, татуаж, яғни маникюр, педикюр, бізде әйел адамдар өте жиі баратын, солардан жұқтыруы мүмкін. Немесе егерде анасы ауыратын болса гепатитпен, оның баласына жұғуы мүмкін.